Елордалық бүлдіршіндердің 40% ғана балабақшаға барады. Қоғам белсенділері оқу ағарту министрлігінің балаларды мектепке дейінгі білім берумен қамту көрсеткіштерін асырып жібергеніне сенімді. Үздіксіз білім беру қауымдастығының басшысы Лейла Көленованың айтуынша, министрлік тек кезекте тұрғандарды есепке алып, өздеріне ыңғайлы әдісті қолданып отыр. Ал әлемдік тәжірибеде қалада тұратын мектеп жасына дейінгі балалардың барлығы есепке алынады. Қазір елордадағы мемлекеттік балабақшалар лық толы, яғни топтарды кеңейту қажет. Тіпті жаңа тәрбие ошақтарын салып, инфрақұрылымды дамыту маңызды. Детские сады города зачислены. Қаладағы балабақшаларға 51 мыңнан асатын балғын барады. Жеке және мемлекеттік нысандарды бірге есептегенде тағы 55 мың бала кезегін күтіп отыр. Ал министр бүлдіршіндердің 99% мектепке дейінгі біліммен қамтылды дейді. Біздің есебімізше шын мәніндегі көрсеткіш 2 есе аз.